Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Елбасы кітапханасының көшпелі көрмесі Байқоңыр қаласында жалғасты. Осындан бір ай бұрын жұмысын бастаған жылжымалы жобаны тамашалаушылар саны күн сайын артып келеді, дейді ұйымдастырушылар. Комсомол металлургтен басталған Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбек жолын баяндайтын көрме қорында сирек кездесетін бейнематериалдар, архивтік құжаттар мен құнды жәдігерлер топтастырылған. Жалпы Елбасы кітапханасында 30 мыңға жуық кітап болса, 11 мыңнан астам экспонат бар. Кітаптарды Нұрсұлтан Әбішұлы 60-шы жылдардан бастап жинаған. Көрменің ашылуында сөз алған облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстемұлы тәуелсіз елді қалыптастыру жолындағы Елбасы еңбегіне тоқталды. Елбасы кітапханасының үлкен рухани осындай шығармашылық жобамен жүріп келіп жұмыс жасауы біздің сырғойлықтар үшін үлкен құрмет, мақтаныш деп айтуға болады. Шындығында да биылғы жылжымалы жобаның аты өзі тұңғыш деп өте жақсы әдемі қойылған. Елбасының өзі айтқандай, біз адамзаттың ішінде алғашқы болып неке көптеген табиғаттың тылсымын тануды, аңдарды қолға үйретуді, одан бер жағында неке металлургия мәдениетін темірді алғаш қорытып, оны баптағанда, осы оның тілін тапқанда темірдің біздің түркілік бабаларымыз, жылқыны алғаш қолға үйреткенде біздің түркі бабаларымыз. Көрменің ерекшелігі Елбасы кітапханасы ұжымы облыс әкімдігімен бірлесіп ұлы даланың ұлы есімдері атты конкурс жариялап отыр. Мақсат жас суретшілерге арналған жоба арқылы қылқалам шеберлерінің өнерін жұртшылыққа паш ету. Бүгінде музей қорындағы 40-қа жуық картина келушілер назарына ұсынылды. Жалпы жоба жеңімпазының жеке сурет көрмесі Елорда төрінде Елбасы кітапханасының қолдауымен өткізілмек. Елбасы кітапханасы жас суретшілерге жол ашу мақсатында гран-при иегерін Астанаға жеке көрме ұйымдастыруға шақырамыз. Әрине, ондай мүмкіншілік күнделікті түрде болмайды. Жобаның ерекшелігі, біз келген жерде осы әрбір өңірде сондай өзгерістер пайда болады, жаңалықтар пайда болады. Мысалы, Қызылорда облыстық тарихи өлкетану музейінде қазіргі кезде күнделік түрде 2 және 3 мың аралығында келушілерді қабылдайтын болады. Әрине, ол біздің қызылордалық әріптестерімізге сондай ерекше тәжірибе, өйткені соншама көп адамдар қабылдау, оларға толығымен ақпаратты жеткізу, әрине, кәсіби жағынан дайындық болу керек. Сондықтан енді оның жалғасы болатындай, осындай біздің әдістемелік көмек көрсету, кездесулер, сондайды біз ұйымдастырып отырмыз. Тұңғыш президент жайындағы деректі фильмді тамашалаған жастар мұнан соң музей қызметкерлерінің дәрісін тыңдады. Әрбір жәдігерге қатысты мәліметтерге қанығып, экспонаттарды өз қолдарымен ұстап көру мүмкіндігіне ие болды. Алған әсерлері де ерекше. Кітапханалардың көбісінде ұстап көруге мүмкіншілік бола бермейді, ал бұл кітапханада ұстап көруге бүкіл адамдарға, осы қонақтарға мүмкіншілік беріп жатыр. Біз осындай мәртебе біздің мектебіміз нөмір 27-ші мектеп лицейіне келіп жатқанына шын жүректен алғысымыз шексіз. Осы Нұрсұлтан қаласынан келіп жатқан қонақтарға арнайы бізде түсіндіріп, барлығын Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өмір баянын, деректерін, күнделікті жұмыс істейтінін барлығын бізге айтып жатқанына біз алғысымыз шексіз. Елбасы ғана емес, бұл ел тағдыры деп айтуға болады. Бұл кісіні елмен біте қайнасып, өз өмірін осы ел Қазақстан Республикасының халқына арнаған үлкен тұлға. Жастарымызға үлкен әсері болды. Ол әсерден енді үлкен нәтиже шығады деп ойлаймын. Өйткені біздің әрбір жасымыз Қазақстан Республикасының мемлекетінің әрбір кірпіші. Осы кірпішін дұрыс қалау үшін біз осындай жақсы маңызды тұлғалардың өмір баяны туралы, өткен өткелде жолдары туралы біз осы кісілерді, тарихи тұлғаларды біз айтып жүруіміз керек оқушыларымызға. Көшпелі экскурсия көпшілікті тақырыптық тұрғыда ғана емес, ғылыми ақпараттық, рухани танымдық бағытта ақпараттармен қамтуға ерекше үлес қосып отыр. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұрат, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы, Байқоңыр қаласынан.